Қазақстан мен Түркияның стратегиялық әріптестігі одан әрі нығая түспек. Бүгін үкімет басшысы Асқар Маминнің түрік еліне екі күндік жұмыс сапары аяқталды. Қазақстандық делегация құрамында бірқатар министрлер, өңір басшылары, квазимемлекеттік компания және отандық бизнес өкілдері бар. Сапар аясында еліміздің премьер-министрі Түркия Республикасының президенті Режеп Тайып Ердоғанмен кездесіп, Қазақстан-Түркия үкіметаралық комиссиясының 11-ші отырысымен Қазақстан-Түркия бизнес-форумына қатысты. Анкара төрінде келелі кездесу президенттің жаңа резиденциясында өтті. Келіссөздер барысында екі ел арасында сауда, экономикалық, инвестициялық, көлік, логистика, ауыл шаруашылық және басқа салалардағы ынтымақтастықты одан әрі дамыту мәселелер талқыланды. Сондай халықаралық бірлескен жүк тасымал туралы үкіметаралық келісіммен 2019-2021 жылдарға арналған жаңа синергия бағдарламасы бойынша іс-шаралар хаттамасына қол қойылды. Анадолу жұртымен алаш ұрпағы бір атадан тараған түбір түркілерміз. Тіліміз бен дініміз ортақ. Сосында стратегиялық әріптес, экономикалық бір қатар салаларында әріптестікті бекем болған еліміз. Сондай-ақ бауырлас ел біз үшін Еуропаға шығатын есік, ал біз Түркия үшін күн шығысқа бастайтын күре тамырмыз. Осы текті жоғарғы деңгейдегі кездесулердің тұрақтылығы стратегиялық әріптестікті нығайтуға жетекші рөл атқарады. Ыстамбұлда премьер-министр Қазақстан-Түркия үкіметаралық комиссиясының 11-ші отырысына қатысып, түрлі салалардағы 65 тармақтан тұратын бірлескен іс-қимыл жоспарын қабылдады. Сондай-ақ 3 жылда бір өтетін Қазақстан-Түркия бизнес-форумын ашты. Қазақстан мен Түркия арасындағы ынтымақтастық барлық салада қарқынды дамып келеді. Бүгінде екі жақты қатынастарды жаңа деңгейге көтеруге барлық жағдай жасалған. Қазақстанның тұңғыш президенті елбасы Нұрсұлтан Назарбаев пен мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаев Түркияны еліміздің ең маңызды стратегиялық серіктестерінің бірі ретінде бағалайды. Айта кетерлігі, халықаралық шараға Түріктің алдыңғы қатарлы 500-ден астам іскерлік топ өкілдері мен еліміздің 100-ден астам кәсіпкерлер қатысты. Форум аясында жалпы құны 1,5 миллиард долларды құрайтын 18 құжатқа қол қойылды. Бұдан бөлек, үкімет басшысы Түріктің 41 ірі компаниясының жетекшілерімен екі жақты келіссөздер жүргізді. Асқар Мамин бизнес басшыларын Түркістанның түркі әлемінің мәдени және рухани орталығы ретінде жандануына және дамуына үлес қосуға шақырды. Түркия вергісінің 75%-ні. Форумға Түркияның ең ірі компаниялардың жетекшілері қатысты. Қазақстан инвесторлар үшін ыңғайлы ел. Аймақтың болашақ сауда-экономикалық көшбасшысы. 20 жылдан астам уақыттан бері елде бірқатар салаларға инвестиция құйдым. Тағы да жоспарларым көп. Әрине, бұл жағдайға үкіметіңіздің жасаған қолдауы себеп. Түркия Республикасы Қазақстанның сауда серіктестерінің алғашқы ондығына кіреді. Қазіргі елімізде түрік капиталының қатысуымен құрылған 4200-ден астам кәсіпорын жұмыс істеп тұр. Ағымдағы жылдың аяғына дейін екі жақты сауда айналымы 3 миллиард доллардан асыру көзделген. Аталмыш көрсеткіш былтырғы елбасының мемлекеттік сапарында алдымен 5 миллиард долларға, сосын 10 миллиард жесіне сәйкес жүзеге асырылып отыр. Алматы, Қарағанды, Ақтау ве Тараз болмақта. Алматы, Қарағанды, Ақтау мен Тараз қалаларына денсаулық саласында инвестиция салдық. Басқа шаһарларда да онкологиялық диагностикалық орталықтарды салуды жоспарлап отырмыз. Шынды біздің алаңдарымыз маденшілік ве химия. Қазақстанда тау-кен және химия өнеркәсібі саласында инвестицияларымыз бар. Келесі жылдың маусым айында ас содасын шығару зауытын ашпақшымыз. Кәсіпорын арқылы елді сыртқы тәуелділіктен шығарып, шетелге экспорттау. Үкіметтеріңіздің инвесторларға жасаған қолайлықтары салаларымызды кеңейтуге мүмкіндік беріп отыр. Үкімет басшысының келесі аялдамасы ел астанасында 2010 жылы бой көтерген. Қазақстанның тұңғыш президенті елбасы Нұрсұлтан Назарбаевтың ескерткіші болды. Анкара қаласы Түркияның тарихи қалаларының қатарына жатады. Осы себепті елбасының ескерткішін жылына миллиондаған турист көріп тамашалап келеді. Сонымен қатар премьер-министр Кайсери қаласындағы 2018 жылы іске қосылған аурухананы аралады. Аталмыш орын мемлекеттік жекеменшік серіктестік негізінде салынған. Мириот Ханагат Кокальпи, Ямен, Түркиядан.